Планетамыздың тіршілігінің пайда болуы мен дамуының тарихы әлі күнге дейін жұмбаққа толы. Ғалымдар бұл туралы жорамалдардың бірінен кейін бірін алға тартуда. Ал ғылым менен тығыз байланысы жоқ біздер болсақ, бұл тақырыпқа арналған құжаттарды және көркем фильмдерді қызыға тамашалаймыз. Музейдің осы залдары 4 диорама және жер анамыздың біздің дәуірімізден 10 миллиондаған жылдар бұрын қандай күйде болғандығын көрсетеді. Қиялға сәл бой ұрып, әлем жаралған шақтардағы жер анамызды сол кездегі Кембрий теңізінің қатты буырқанып жатқандығын көз алдымызға елестетуге болады. Ол кезде планетамыздың бетін жанар таулар құрсап, аспанды қалың қара бұлт торлап, жер бетін күннің сәулесі түспейтіндей өте жабырқау көрінседі. Бірақ бірте-бірте қарапайым тіршілік нысандары өсімдіктер дүниесінде балдырлар, жануарлар әлемінде омыртқасыздардың ең қарапайым түрлері трилобиттер, медузалар мен губкалар пайда бола бастады. Бұдан кейін карбон немесе тас дәуірі пайда бола бастады. Бұл кезде климат әлде қайда жылы да ылғалды болып, бұл өсімдіктер менен жануарлардың қаулап өсуіне жағдай жасады. Ал келесі кезең мезозой дәуірі. Үш кезеңге бөлінген бұл триас, юра және бор дәуірі. Бұдан соң жер бетіндегі барлық тіршілік иелері кайназой дәуірінің ауыр сыннан өтті. Климат бұзылып, солтүстіктен үлкен мұз таулар жақындап келе жатты. Ауа температурасы күрт төмендеді. Бұл планетамыздағы өсімдіктер мен жануарлардың санының азайып, табиғаттың өзгеріске ұшырауына келіп соқты. Тіршілік үшін күресте даму санаты жоғары өсімдіктер менен сүтқоректілердің сол сияқтағы қазіргі адамдардың арғы ата-бабалары пайда бола бастады. Қорек таппаған мамонттар мұз басқан жер бетін кезіп жүрді. Осы ежелгі жануарлардың Семей өңірі аумағында тіршілік еткендігі экспозицияға қойылған палеонтологиялық қазбалар, осы жануарлардың ортан жіліктері, жақ сүйектерінің бөлшектері, қабырғалары, омыртқалары менен азу тістері дәлелдейді. Сондай-ақ музейдің палеонтологиялық жинағында Ертіс жағасынан табылған моллюскалардан тасқа айналған қабыршақтары, өсімдіктердің таңбалары түскен минералдар бар. Залдардағы геологиялық картада Семей өңірінің жер қойнауындағы қазыналы орындары көрсетілген. Жер картасында түзілген шөгінділердің сипаттарына қарай қалба, солтүстік балқаш, шығыс тарғыбатай болып үш геологиялық аймаққа бөлінетінін байқауға болады. Өңір экономикасы үшін оның дамуында пайдалы қазбалардың кеніштерінің болуы қандай маңызды екендігі баршамызға белгілі. Арнаулы карта беттерін біздің жеріміздің мыс, мырыш және никель кентіне бай екендігін көруге болады. Құм, құрылыс, тас, мәрмәр, әк тас, цемент шикізаттары, отқа төзімді кірпіштік, балшық кенттері игерілуде. Сондай-ақ бөке, ақжол, сузал кеніштерінде алтын шығаруда. Айта кетер жағдай, жергілікті өлке танушылар ағайынды белоселюстардың кезінде музейге тапсырған минералды коллекциялары келушілердің зор қызығушылығын тудырылды. Ал енді Семей өңірінің аумағындағы жер бетіне келсек, оның бүкіл ортақ және батыс бөлігінде орталық Қазақстанына тән ұсақ шоқылар алып жатыр. Мұндағы фотосуреттер таулар қатпарларының баған және жер төсек сынды түрлі көріністері, табиғаттың өзі талантты мүсінші, оған мұна тұрған саңырауаққа ұқсайтын, құрбақаға ұқсайтын, желден мүжіліп мүсінге айналған гранит кескіндерін байқауға болады. Өңірлік климат қысы аязды, жазы ыстық, құрғақ болып, күрт континентті болып келеді.